Ол екінші бір айтатын нәрсе бауырлар, білесіздер ма? Әйелдердің саудасы кетіп жатқан сол ислам мемлекеті деп аталған жерде. Мысалы, мен дәлел ретінде айтайын. Тунистің былтыр ғана Тунистің муфтиі теледидардан шығып жариялады. Мынау пәленше адамның 20 қыздың спискісі тұр, 20-ның үстінде қыз. Қыз балалар Сирияға джихадқа шығамыз деп шыққан. Олардың джихады сол екен, муджахидтерге қызмет қылады екен. Мен әдейі жаңағы тырнақшаның ішінде қызмет деп айтып тұрмын. Қызмет қылғанда жарайды енді, біреуіне барып күйеуге тиісесе үндемейсіз ғой, жарайды енді тиіпті деп. Жоқ. Оларды кезекке қояды екен. Түсінесіз ба? Намысыңыз келеді ғой, әжептәуір нәрсе. Мұсылманның хиджабтағы, орамалдағы, намаз оқып жүрген қызын кезекке қояды. Бүгін мынау алады, одан кейінгі кезекте анау алады. Сөйтіп айтады, бұл сауап дейді. Соған қызмет қылғанын дейді. Осы ислам ба? Осындай нәрсені сіз пайғамбардың тарихынан, сахабалардың тарихынан оқыдыңыздар ма осы нәрсені? Тіпті соны шығарған адамның өзіне айтып көріңізші, сен қызыңды онда қойшы, бізге қызмет қылсын деп. Қалай болады екен, а? Асылатын шығар сол жерде, тұрған жерінде. Тіпті қарапайым ислам дінін түсінбейтін адамның өзіне бұл жеркенішті іс болып тұр, е? Білесіздер, осында отырған көп адам мысалы біразы намазды оқымайды. Мен сол адам естіп отырып, не дейді, осының өзі мұсылманнан ба деп айтыңызшы сол кісіден. Не дейді, мен мысалы тіпті намазды да білмеймін деген адамның өзіне сол сауал қойыңызшы. Осыны ислам қолдау мүмкін ба деңізші. Ең қарапайым нәрсе. Мысалы, ислам дінінен мүлде сауаты жоқ, мүлде хабар жоқ бір адам мысалы бүйтіп айтады ғой, исламды неге десе, исламның өзінен. Мысалы, кейбіреулер айтады, ол жалқаулығынан айта ма, шайтанның мойнына мінгенінен айта ма, бірақ айтады, мен намаз оқуға дейді, өзімді кір санаймын дейді. Ислам дінін киелі санайды да соншалық, ол пәктім, ол таза дін, мен дайын емеспін оған. Мен арақ ішіп қоямын, мен темекі шегіп қоямын, мен дұрыс емес істер істеп қоямын, аузымнан ағып кіріп өйтіп шығады кейде. Сол үшін мен намазым оқып жүрсем, маған жараспай қалатын сияқты дейді. Сол сауаты жоқ адамның айтқан сөзін қараңыз, исламға деген құрметін қараңыз осы жердегі. Ислам, яғни намаз оқыған адамның, намаз оқыған адамның қаншалықты пәк болу керектігі. Қаншалықты суретте болу керектігін қараңыз. Өйткені Құран-ы Кәрімде айтады: "Иннас салата танха анил фахшаи валь мункар". Расында намаз адамды ұятсыз істерден, Аллаһтың қайтарған істерінен тоқтатады дейді. Тыяды. Осының астында Абдулла ибн Масуд деген бір сахаба айтады. Егер намаз исламның үлкен бөлшегін алып, мұсылманның түрін көрсететінін біле білсек дейді, онда мына Құранның аятын басқаша ұғынар едік. Бұл Құранда Аллаһ тағала айтып тұр. Егер сіз намаз оқып, күнәдан тоқтамайтын болсаңыз, күнәдан тыйылмайтын болсаңыз, сіздің оқыған намазыңыз сізді Аллаһқа жақындатпайды. Бәлкі Аллаһтан ұзақтастырады дейді. Сіздің оған намазыңыз Алладан ұзатады дейді. Ұзақ кетесіз дейді. Өйткені шын намаз болса, намазхан болсаңыз, сіз күнәға бармайсыз.